Қазақстан мен Дүниежүзілік банк арасындағы ынтымақтастық нығая түседі. Ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов пен банктың вице-президенті Сирил Мюллер ынтымақтастық туралы негіздемелік келісімге өзгеріс енгізу туралы хаттамаға қол қойды. 5 жылдық келісім арқылы біздің мамандар Дүниежүзілік банктің тәжірибесімен етене танысып, қаржылай қолдауға қол жеткізе алады. Сондай-ақ тараптар экономикалық бағытта бірлескен зерттеулер жүргізіп, жаңа жобаларды қолға алады. Көптеген салаларды сөз етті. Оның ішінде ең бастысы мынау ұлттық банкінің өз зерттеулерінде де тапқан. Оның ішінде мынау жаңадан кіріп жатқан фирмаларға қаржыландыру, қаржыға немесе несиеге қол жеткізу қиын болып тұр екен. Соны тауып алған олар біздің проблемаларымыздың ішінде. Соны қалай жетілдіреміз? Жаңадан келіп жатқан фирмалар қалай нарыққа кіре алады? Қалай өсе алады? Соларға қаржыландыру және шағын және орта бизнеске қаржыландыру қалай қамтамасыз етіледі?